Барында бағала. Бірде шәкірттер ұстаздан сұрайды: «Ұстаз, өмірді қалай бағалар едіңіз?» Дана терең күрсініп: «Мен бір таңғажайып дүниенің куәсі болдым», – дейді. Тірісінде қадірленбеген жанды қайтқан соң гүлге көметін өмірді көрдім. Жүзін жылы сөзбен шымылдықтай жаппағандар кейін тасқа қашап, ең асыл сөзін жазады. Жүрегі соғып тұрғанда тікен қадалады. Жансыз денесі жатқанда гүл қойылады. Гүлді тамыры барда суар. Адамды тірісінде есті. Сабақтан үзілген гүл өлі. Тіріде айтылмаған сөз өлімнен кейін ештеңе өзгертпейді. Ал көзі тірі жанды көрмегенсіп, үнсіз қалу – бұл сатқындық. Ал егер сол адам халқы үшін жүрегі соққан жан болса, онда бұл – бүкіл елдің қасіреті. Оқы. Ойлан. Орында екі кітабынан алынды. Кітапқа тапсырыс беру үшін Kaspi kz арқылы сатып алыңыз.